Облыстық сайлау комиссиясы Жамбыл облысы мәслихатының 8-ші шақырылым депутаттарын ресми түрде тіркеді. Бүгін 36 халық қалаулысы комиссия мүшелерінің қолынан куәлікпен төсбелгі алды. Тойдың болғанының болатысы қызық деген екі ай бойы дайындалған сайлау бір күнде өте шықты. Міне мына залда отырғандар халық сайлаған облыстық мәслихаттың су жаңа депутаттары. Олар қала, аудан мен округтардан оза шауып, қарсыластарын жеңіп келген. Арасында бұрын бұл қызметті атқарып, тәжірибе жинап қалғаны да. Сонымен қатар кәсіпкерлер мен мемлекеттік мекеме қызметкерлері де бар. Облысымыз қазір көркейіп өсіп жатыр. Проблема бар әр салада. Әрқайсыларыңыз, өз салаларыңыздың проблемасын жақсы білесіздер. Жаңа ғана президент мәжілістің депутат несінде сессиясында үлкен сөз сөйледі. Депутаттарға үлкен міндет жүктеді. Вот сондықтан сол саясат Қазақстанның халқының әл-ауқатының арттыруға бәріміз атсалысайық. Жаңа сайланған депутаттың 9-ы әйел, халық қалаулыларының арасында журналист, экономист, дәрігер және педагогтер де бар. Ауыл шаруашылығы саласының еңбеккерлері де тізімнен табылды. Олар ел игілігі үшін қызмет етуге дайын. Депутат ретінде осы облыс саласында, өз облысымызда енді біраз мәселелер бар. Сол мәселелерді бәріміз бірге шешуге енді қазір шешеміз деп ойлаймын. Ал енді осы Жамбыл облысының тұрғындарының енді мәселелерін депутат болып енді шешуге тырысамыз. Сайланғандар алдымен депутаттық төсбелгімен арнайы куәліктерін алды. Осылайша жаңа құрам қызу жұмысқа кірісіп кетті. Ал ер азаматтар қатарға қосылған нәзік жандыларды құттықтап гүл сыйлады. Сайлаудың нәтижесі бойынша партиялық тізіммен 18 өкіл өтті. Қалған 18 орын бір мандатпен сайланған депутаттар арасында таратылды. Лаура Әбдіқадырқызы, Ермек Асаубаев, Айқын Ақпарат.